сәлем. Күнтізбеде 24-ші қаңтар. Бүгін қаңтардың 4-ші сәрсенбісі. Демек, кітапханада селфи жасайтын күн. Мирам дәл осылай аталады. Менің қолымда қазір оқып жатқан кітабым Теодор Драйзердің қаржыгері. Ақшамен жұмыс істеу Каупервудтың табиғат берген таланты, бірақ дәл сол ақылы бақытты адам болуға көмектесе ме, жоқ па? Әлемдік классикаға айналған шығарманы оқып біле аласыз. Дәл солай, сіз де бүгін үйіңіздің кітап сөресінен не сүйікті кітапханаңыздан хабар таратсаңыз жетіп жатыр. Мерекенің мақсаты желі қолданушыларын түрлі жанрдағы әдебиетке қызықтырып, кітапханаға жаңа оқырман тарту. Тіпті кейбір қауымдастықтар мен дүкендер үздік фото үшін арнайы сыйлықтар тағайындайды. Желіде мұқият болыңыз. 1606 жылы 24-ші қаңтарда Испания астанасы Вальядолидтен Мадридке көшірілді. Бұл мұндай трансформацияның біріншісі де соңғысы да емес еді. Үшінші Филипп патша ескі астананың ауа райы денсаулығына жақпаған соң көшіріп жатырым деп жариялады. Аха, соған сене қалған біз бар. Содан 5 жыл бұрын ғана Мадридтің қатал қысынан қашып патша сарайын көшіріп алып еді ғой. Қисын қайда? Мына да өсек аяғының күші тіпті тарихи шешімдер қабылдатып та жіберетінін ұмытпаңыз. Сарайдағы жел сөздің көптігі Филиппті әбден титықтатқан еді. Содан соң шахар 1936 жылға дейін Испанияның бас қаласы болып қала берді. Сол жылы астананы Валенсияға көшіргенімен 3 жылдан соң Мадрид өзінің ресми статусын қайтарып алды. Қазір мегаполисте 3,5 миллионға жуық адам өмір сүреді. Бүгін бүкіл әлемде Мёбиус синдромы туралы ақпарат таратылатын күн. Ол әлі күнге дейін себебі мен түбегейлі ем анықталмаған жүйке жүйесіндегі іркіліс. 1888 жылы неміс неврологы Паул Мёбиус ауруды алғаш анықтап суреттеп берген. Бет бұлшық еттері сал болып қалған соң бұл синдроммен туған бала емуге және жұтуға қиналады. Эмоция көрсетуі, сөйлеуі қиындайды. Бірақ жақсы күтінсе, мұндай ерекшелігі бар адамдар бақытты артыққа да жете алады дейді мамандар. Ал бүгінгі атаулы күннің мақсаты эмоциясыз жандардың жан дүниесімен қуана да, ренжи де, ашулана да алатынын қоғамның есіне салу. Әрине, мектеп оқушыларының да ата-анадан жақсы тәрбие алуы маңызды, өйткені әлемдік тәжірибеде Мёбиус синдромы бар балалар өз құрдастарынан психологиялық қысым көретіні анықталған. Бүгінгі датаның жүрегі нәзік, бірақ күш жігері мол себепкері. Егер мені көріп отырсаңыз, сізге сәлем жолдап, амандық тілеймін. Білесіз бе, сіздің бұл әлемге бір үлкен мақсатты арқалап келгеніңіз анық. Кемінде ол адам болып қалу. Бір-бірімізге тек ізгі тілек айта алатын күндерде жүздесейік. Эфирде болған Назерке Бұрхан.